Еліміздің тарихы үлкенді кішілі қалалардың тарихынан, сонымен қатар кең байтақ отанымыздың әр қиырында еңбек етіп жүрген ондаған мамандық өкілдерінің жетістіктерінен тұрады. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы, 17 аймақ, бірін-бірі қайталамайтын 17 түрлі тарих. Қазақстан сан қырлы болғанмен бір бүтін ел. Менің аты-жөнім Қуаныш Әлжекеев. Павлодар облысында дүниеге келдім. Қазір де осында тұрамын. Павлодар Қазақстанның солтүстік шығысындағы Ресеймен шекаралас аумағында орналасқан. Ертіс аймағының экономикасы көбінесе өнеркәсіпке негізделген. Облыстағы жұмыс істейтін әрбір төртінші тұрғын осы салада еңбек етеді. Өңірдің жер қойнауы пайдалы қазбаға бай. Мұнда 89 ірі кен орны бар. Қазақстандағы бүкіл көмір қорының үштен бірі Павлодар облысында шоғырланған. Олардың ең ірісі Екібастұз және Майкүбі кен орындары. Богатырь көмір әлемдегі көмірді ашық әдіспен өндіретін ең ірі кәсіпорындардың бірі. Ақсу қаласындағы ферра қорытпа зауыты да дүние жүзі бойынша ең ірі кәсіпорын саналады. Онда жылына миллион тоннадан астам өнім шығарылады. Ал Қазақстан электролиз зауыты еліміздегі алюминий өндірілетін жалғыз өндіріс орны. Павлодар топырағы кенге ғана емес, талантты тұлғаларға да бай. Павлодар облысы туралы Қазақстанның маңызды энергетикалық орталығы деп те айтуға болады. Екібастұз ГРЭС-і еліміздегі басты электр станциясы. Облысымыздың бас қаласы Павлодар. Былтыр оның негізі қаланғанына 300 жыл толды. Павлодарды танымал еткен тек кәсіпорындар ғана емес. Мәселен, Күйтабақтар музейін Қазақстанның өзге өңірінен кездестіре алмайсыз. Ал Ертіс жағалауы еліміздегі ең ұзын өзен жағалауы. Нұрлы жол көпірі осы Ертіс өзенінің үстінен салынған. Бұл Қазақстан мен бүкіл Орталық Азиядағы ең ұзын көпір. Павлодар облысының аумағында біздің мақтанышымыз Баянауыл мемлекеттік ұлттық табиғи паркі орналасқан. Бұл Қазақстандағы тұңғыш ұлттық саябақ. Жыл сайын Жасыбай, Сабынды көл және Торайғыр көлдеріне жер-жерден туристер келеді. Павлодар облысы Қазақстан үшін маңызды аймақ саналады. Өйткені павлодарлықтар республиканы қазба ресурстармен, электр энергиясымен қамтамасыз етеді. Жүздеген мың туристі қабылдайды. Еліміздің мерейін асқақтату жолында әрбір өңірдің қосқан үлесі мол.